Қазір мемлекет қай мемлекет? Қазір Россия. Қазір Ресей мемлекет, иә? 1994 жылы Қазақстанның сыртқы істер министрі болып отырған Тоқаев Назарбаевпен бірге ресми түрде Байқоңырды Ресейге сатып жіберді. Бір сөзбен Ресейге еліміздің аумағын басып алуға көмектесті. Ол іске ол кезде Борис Ельцин билікте болғандықтан Путиннің тарапынан агрессия туралы айту қаупі болған жоқ. Назарбаев пен Тоқаев Байқоңыр ғарыш айлағын ғана емес, бүкіл Байқоңыр қаласын жалға беру туралы келісімге қол қойып, мемлекеттің ұлттық мүддесін елемей, стратегиялық маңызды нысан мен еліміздің аумағын өз еркімен басып алу әрекетіне жол берді. Қазақстан мен Ресей арасындағы қала мәртебесі туралы келісімге сәйкес, Байқоңыр федералдық маңызы бар қала болып табылады. Ақпарат үшін, Ресейде небәрі 4 федералды қала бар. Бұл басып алған Қырымда орналасқан Севастополь, Санкт-Петербург, Мәскеу, сондай-ақ Байқоңыр қаласы. Қалалық білім бөлімі әкімшілігінің ресми сайттарында заңды мекенжайы бөлімінде Байқоңыр қаласы Ресей Федерациясы ретінде көрсетілген. Сондай-ақ, жалдау шартының әрекет ету мерзіміне жасалған келісімге сәйкес қала әкімшілігін Ресей Федерациясының үкіметі құрады. Яғни, Байқоңырда бізге таныс жергілікті әкімдік пен мәслихаттар жоқ. Қала басшысы әрине Ресей азаматы Константин Бусыгин. Әлеуметтік желідегі посттарының бірінде байқоңырлықтардың бүкіл елмен бірге өз президенті Путинді толық қолдайтынын атап өтті. Келісім бойынша Байқоңыр қалалық әкімшілігі ғимаратында екі елдің туы көтерілу тиіс болғанмен, қалалық әкімдік ғимаратында тек Ресейдің туы ілулі тұр. И вот здесь вот администрация города Байконур, российская администрация. 8 мектеп Ресей білім басқармасына берілді. Байқоңыр қалалық білім бөлімі жоқ болғандықтан 5 қазақ мектебі Қармақшы білім бөлімінің балансында тұр. Байқоңырлықтардың айтуынша қазақ мектептерінде де Ресейдің де әнұраны ойналады. Балабақшалардың жағдайы одан да сорақы. Қалада барлық балабақшалар Ресей Федерациясының білім департаментіне берілді. Бір сөзбен айтқанда Байқоңырдың жас буыны орыс бақтарына беріліп, Ресейдің әнұранын шырқап, Ресей тарихын оқып, Ресейдің идеологиясынан нәр алуда. Қазір мемлекет қай мемлекет? Қазір Ресей. Қазір Ресей мемлекет, иә? Сіздер қандай заңға бағынасыздар? Ресейдің заңына бағынамыз. Қандай ақшамен төлейсіздер? Рубльмен. Оның үстіне жыл сайын қалада Ресей Федерациясы азаматтарының саны артып келеді. 2018 жылы Байқоңыр қаласында жұмыс істейтін және тіркелген Ресей азаматтарына Ресей Федерациясында баспана алу үшін сертификат беруді қайта бастады. Байқоңыр ғарыш айлағын жалға берудің арқасында қала көркейіп, тұрғындардың мүмкіндіктері мол деп ойласаңыз, қателесесіз. Қала КСРО дәуірінде тұрып қалған. Ескі қираған ғимараттар, бұзылған жолдар. Жұмысқа келетін болсақ, жұмысқа орналасуға Ресей азаматтары үшін ғана жағдай жасалған. Тұрғындардың көпшілігі жұмысқа тұру және отбасын асырау үшін Ресей азаматтығын алуға мәжбүр. Тоқ етеріне келетін болсақ, Қазақстанның орталығында Ресей азаматтар мен Ресей заңдары жұмыс істейтін Ресей аумағы орналасқан. Бұл туралы Қазақстанның бұқаралық ақпарат құралдары әлі күнге дейін үнін шығармауда. Себебі олардың барлығы Назарбаев Тоқаев жүйесіне жұмыс жасайды. Бірақ біз сізге бар шындықты айтамыз. Тәуелсіз 16.12 ақпараттық каналына, сондай-ақ Мұхтар Әбіләзовтың YouTube, Instagram каналдарына тіркеліңіз.